Ассалаумағалейкум достар, бүгін біз иық бұлшық туралы айтатын боламыз. Қалай айтсалады, бұл адам денесіндегі ең әдемі, ең эстетикасындағы ең әдемі көрінетін бұлшықеттердің бірі. Ондай болса, осы иық бұлшықеті туралы ең пайдалы кеңестерді тыңдауға дайын болсаң. Сонымен бірінші кеңес. Иық бұлшықеті негізінен ең кішкентай бұлшықеттердің бірі болып табылады, бірақ кішкентай болғанымен оған да кәдімгідей демалуға уақыт керек. Оны жаттықтырған кезде сіз бір күн демалып, бір күн жасауыңыз қажет жаттығуды, яғни аптасына 3-4 күн жасасаңыз болады. Сонымен екінші кеңес бізде иық бұлшықетін жаттықтыру туралы болады. Қараңыз, сіз өзіңіз негізінен бицепс, трицепс, қолды жаттықтыратын күндеріңіз болады өзіңіздің. Бір сөзбен айтқанда аптасына сіз өзіңіз 3 күн жаттығу жасайтын болсаңыз, иық бұлшықетін соған қосасыз. Жаттығуды соңына қалдырсаңыз болады, не болмаса ортасында жасасаңыз болады. Негізінен осы иық бұлшықетін жаттықтырған кезде бөлек кәдімгідей өзіне бір бөлек жаттығу жасамасаңыз, сізде иық бұлшықеті дамымайды, үлкен болып өспейді. Ондай болса, келесі кеңеске кеттік. Келесі үшінші бізге кеңес деп айтпаса да болады, себебі бұл жерде біз қараңыз, иық бұлшықеті туралы қызықты ақпарат айтамын. Қараңыз, иық бұлшықеті негізінен адамға қалай айтса болады, объем береді. Былай денесінің қарап тұрсаңыздар, өздеріңіздер білесіздер, қазір мінекей мынау качектарды қараңыздар, осы, например, Джефф Сей, Дэвид Лейд қара көрдіңіздер, мінекей. Қалай оның денесіне иық бұлшықеті объем беріп тұрғанын. Сонымен келесі төртінші кеңеске кеттік. Достар, сонымен келесі кеңес, біз бұл кеңес негізінен бүкіл біздің осы видеоларымызда кеңес пайдалы ақпарат айтатын видеоларымыздың бәрінде айтамыз. Әр адамның генетикасы әртүрлі болады. Қараңыз, біреулерге иық бұлшықеті туылғаннан бері өте жақсы болады, оларда тезірек дамиды. Бір сөзбен айтқанда, иығыңызға жаттығу жасай берсеңіз, сіздің де иығыңыз дамиды, бірақ генетика көп нәрсені шешеді. Генетиканы ұмытпаңыздар, ол ең басты нәрсе. Достар, сонымен келесі кеңес, иық бұлшықетін негізінен артқы және алдыңғы болып екіге бөлінеді. Артқы бұлшықеттерді біз тарту осындай жаттығулар арқылы және осылай артқа қарай жасалатын жаттығулар арқылы шығара аласыз. Ал алдыңғы бұлшықетін сіз мінекей осылай жасау арқылы және отжимания жасау кезінде осылай қолды қимылдату арқылы иығыңыздың алдыңғы бұлшықетін жаттықтыратын боласыз. Ондай болса достар, осымен пайдалы кеңестердің бәрін айттым, өте қысқа да нұсқа болды. Ондай болса видеоны аяқтайық. Сонымен осымен видеомыз аяқталды. Видеоның соңында айтарым, иық бұлшықетіңізді егер керемет шығарғыңыз келсе, дайын программа қаласаңыз, алғыңыз келсе, бізде сізге арналған керемет программа бар. Стрит бодибилдинг деген, бір сөзбен айтқанда көшеде денеңді шығарасың. Бодибилдингпен көшеде айналысасыз деген сияқты. Сонымен достар, осы программа бізде қазір 500 теңге болып тұр бағасы. Алып үлгер, бұл өте қысқа мерзімде болады. Мінекей осы қараңыздар, мінекей бұрында 1990 теңге, қазір 500 теңгеге дейін түсіріп тастадық. Ондай болса достар, бүкіл сіздерге керекті ақпараттың бәрін айттым. Видеомызды аяқтайық, иық бұлшықетін жаттықтыруды ұмытпайық. Келесі видеода біз иық бұлшықетін жаттықтыруға арналған керемет бір программа, қысқаша бір сіздерге арналған тренировка көрсететін боламыз. Ондай болса, келесі видеоны күтіңіздер. Осымен видеомыз аяқталды. Каналға тіркелейік, лайк басайық. Мынау менің инстаграмым, мынау Дәуіттің инстаграмы. Подписаться етіп кетіңіздер. Ондай болса, видеомыз аяқталды. Жұмыс істеуді тоқтатпайық.